Арқаның кербез сұлу Көкшетауы, дамылсыз сұлу бетін жуған жауын. Жан жақтан ертелі кеш бұлттар келіп жүрді, іліп кетіп есен. Сәкен Сейфуллин, Көкшетау моншақтары. Оқжетпес, Бурабай, Жұмбақтас. Көк торғын, Көкшетауды мұнар басқан, кербез тау көкке бойлап бұлттан асқан. Оқжетпес етегінде бейне найза, адамзат жасағандай құйған тастан. Тау бүркіт көк қаршыға көкте қалқып, шарықтап шыңында ойнап шаңқылдасқан. Қызықты Көкшетаудың ертегісі сілекей ағызады сырлы дастан. Оқжетпес Бурабайдың жағасында, күнбатыс тауға кірген сағасында, басында кептер кебін қыз жырлаған, аңғал құз көлдің жиек тағасында, Бурабай таудың шұңғыл шарасында, әлгі құз Оқжетпеспен арасында, ұлылы кішілі боп көлге төнген, өңкей құз күміс көлге жарасымда. Оқжетпес кербез сұлу боянбаған, керіліп кернеу тартып оянбаған, айнаға алдындағы мәңгі қарап, өзінің көркін өзі тоя алмаған. Аңғал құз Оқжетпестің етегінде, ботадай бойшаң нардың жетегінде, бұл күнде көлдің суы құзды ораған, дәл сол құз екен көлдің шеті о күнде. Әлгі құз Жұмбақтас деп аталыпты, солайша қалмақ қыздан баталыпты. Суреті Жұмбақтастың шежіресін үлкеннен кейінгілер жат алыпты. Мінекей, Жұмбақтас та болған ертек, жыр қылған от басында әйел еркек, қақтаған отқа бұтын балалар да шибұрбай құс табанды қарны шертек. Осылай жыр қылады Жұмбақтас деп, дәу алып адам пішін сымбат тас деп. Куәсі ертедегі болған істің белгісі шежіренің қымбат тас деп. Барғанда анда-санда Оқжетпеске болмайды Жұмбақтасты елемеске. Елестеп көз алдыңа суреттері ертегі әлгі әңгіме түседі еске. Жұмбақтас бейнарыстан шөгіп жатқан, айбатты жалбыр жалын төгіп жатқан. Маңқиып Оқжетпеске қырын қарап, суына Бурабайдың бөгіп жатқан. Жақын кеп қараған жан аңғал тасқа, сұңүйген тұңғиыққа саңғал тасқа, қызықты жаратылыс суретіне болмайды қайран қалып таң қалмасқа. Сұңүйген аңғал қия, мылқау керең, үңілген көлге төніп түпсіз терең, қарасаң етегіне келіп тұрып, шымырлап түршігеді барлық денең. Анығын ертегінің сұрасаң да, айғайлап етегінде айтып өлең, қақылдап өз-өзіңді қайта айтады, жалынған сұрауыңды қылмай делең. Бурабай желді күні толқынады, ысқырып дауыл соқса бұлқынады, жайындай найза тиген ойран болып, соқтығып қырға шапшып жұлқынады. Кескекті арыстандай арсылдайды, шынжырды ақ бураша қаршылдайды, гүрсілдеп көбік шашып тасқа соғып, қамаған тау мен тасқа қалшылдайды. Үнемі бір қалып жоқ Бурабайда, маужырап тыныштанады тынық жайда, көңілді балқытады жұмсақ тербеп, сипайды еркелетіп жанды майда. Аспаннан алтын күннің сәулесі ойнап, құйынып күміс суға терең бойлап, құбылып ойнайды көл исінгендей, құлпырып сансыз түрге гауһар жайнап. Жағалай тау мен орман анталасып, ортада жатқан жасыл мөлдір айна, ойнайды айнадан өз жүзін көріп, кеш болса сансыз жұлдыз алтын айда. Долданып дауыл соқса тулап айдын, гүрсілдеп аласұрды шулап айдын, жұлқынған шынжырынан ақ бураша көпіріп соқтығады зулап айдын. Күрсілдеп аласұрып көбік шашқан, тулаған көл бейнелі бурадайбын, кей күні тулаған көл, кей күн жым-жырт Бурабай тыншығады шуақ жай күн. Шілдеде көркем айна торғын тұтқан, аждаһа қара дауыл құралай күн. Тағы да бір құз тас бар жағасында, тағы сол күміс сулы Бурабайдың. Көкшетау қасиеттері. Адам бар өнеріне бас иетін, құрметіне ескерткіш қып тас үйетін, өнерлі кей ұлдарын еске салып, енді айтам Көкшетаудың қасиетін. Көз салсаң Көкшетаудың қай жағына, айнала құлашын кең жаймағына, қара орман, су мен өзен, айдын көлдер, сан өлке кіреді оның аймағына. Сылдырлап жасыл өзен аққан көлбеп, күміс су, маржан құмды шалқар көл көп, өзенге күркіреп көп өзен құйып, шымырлап көк үйірім кеткен сел боп. Жаз жасыл, күзде сары бетегелі, қиырсыз құлашты кең жайған бел көп, бітік ну өсімдігі шөбі шүйгін, жатады қара жерге майлы шел боп. Ертіс пен орап аққан есіл нұра, бұларға сансыз өзен құйған жыра, әр таудан өзен атқып тулай күрлеп, тастарды домалатқан құмын сыра. Жайылған Көкшетаудың аймағында мал бағып, егін салған кәсіптел көп, төбенің басына да егін шығып, төрт түлік мал өседі бұла тел боп. Созылып көк жібектен нұра иреңдеп, құяды қорғалжынға болып мұра. Ертіспен есіл орап кетеді өтіп, құдиып мұз теңізге бетін бұра. Сансыз көл, айдын шалқар жатқан шалқып, түрлі құс мөлдір суда жүрген қалқып, қаз үйрек, шағалақ қу мың түрлі әнмен күй қосады көлдің басын думандан қып. Құмы інжу айна көлдің күйін тыңдап, адамның жадырайды көңілі балқып. Көк орай, көл айнала белуардан көк майса гүл иістері шығады аңқып. Түрлі құс жасырынып ну құраққа теңселген сылдыр қағып, ту құраққа секілді ойын қылған қыз келіншек тығылған пай шымылдық судыраққа. Көлінде, өзенінде толған балық, еңбекші ел кеңелді балық алып, балығын құстарымен кәсіп қылып, сонымен пайдаланған талай халық. Барсаң да қай өлкеге белден шалғын, оралған белуардан балдыр балғын, мас болып шұбар ала гүл иісіне келеді сансыз гүлді құшып алғың. Толқыған алғара көк теңіз сынды, келеді көк майсаға шалғы салғың, тыныс ап жұпар иісті құшағында келеді төсіңді ашып жатып қалғың. Жайқалған қара орманды қарағайы, тораңғы қызыл аппақ алақайың, ағаштан түрлі керек сайман жасап алады еңбекшіл ел қарамайын. Ән салып гүлден гүлге қонақ болып жинайды аралар да даламайын. Молдалар қызықтырған жұмағынан бірде кем ормандарын санамаймын. Әнші ақындары. Біржан. Қазақта даңқы шыққан Біржан ақын, келтірген сұлу өлең сөздің нарқын. Сан топта, сан жүйрікпен жарысқанда келмеген қапталына ешкім жақын. Өлеңмен ән шырқаса дерісің бұлбұл, жандыға шалдырмаған бейне дүлдүл, жарысқа ұлы дүбір мүдірмеген, құлашын үдей сілтеп жайнап гүлгүл. Ән салса арыстандай ақыратын, әуені қалтыратып жапыратын, саңқылдап даусы кетіп алты белге, көркем ән маңдақ елді шақыратын. Көгеріп көкіректі ырғағанда, дауысын шарықтатып шырқағанда, дауысы алты белден естілетін, құлаштап домбыраны бұлғағанда. Жарыста наркескенмен жаудырғандай, отты тіл от жапырақ қаудырғандай, қақтаған нәзік күміс дағараға аспаннан гауһар бұршақ жаудырғандай. Қазақта кім білмейді Біржан салды, ағызған қызыл тілден шекер балды. Сан ақын жарысқанда талай топта үздік боп бәйген ақын Біржан алды. Қазаққа даңқы шыққан ақын сара, бәйгеден келген талай жеке дара. Біржанмен шаршы топта айтысқанда, одағы қыла алмаған ешбір шара. Біржандай болмайды ақын тауылында, сол кезде еш қазақтың ауылында. Ақынның моласы тас жол аузында, тауының туып өскен бауырында. Ыбырайдың балға дишау, бұралған белің нәзік, о шіркін талға дишаю. Ақан сері. Тағы да үздік шыққан одан бері, зарланған сырлы мінез Ақан сері. Зарланмен, көркем күймен, сырлы өлеңмен шарықтап өрлеп көкке шыққан шері. Әнінен исініп жұрт таң болатын, түскен деп әнін тыңдап көктен пері. Жат қалып қыз бозбала құмарланып, жайылған Сарыарқаға құлагері. Құбылған әні көркем гауһар түрлі, күйлеген нәзік сезім жұмбақ жырлы. Махаббат қасіретін күй ғып шерткен әндері, өлеңдері нәзік сырлы. Ырғалтып шырқағанда көркем әнін, келтіріп нәзік нақыс әннің сәнін, әндері Сырымбет пен үш тоты құс, еліткен тыңдаушының жан мен тәнін. Шырқайды Ақан әнін ой мен қырда, жайылған қазақ түгіл қыр мен сырға. Ақанның Сырымбетін башқұрт қызы ырғалтқан Мәскеуді үлкен театрда. Мәскеуге көрнекке жұрт барысқанда, әр жақтан бар өнері жарысқанда, әр елдің әншілері театрда әндерін көп алдына салысқанда, көпшілік талай әнге онша бақпай, отырған талай әннің бірі жақпай, салғанда Ақан әнін башқұрт қызы әлеумет тыңдай қалған кірпік қақпай. Сол сында Ақан әні парыз деді, көлдегі аққу әні тәріз деді. Ақанның үш тоты мен Сырымбетін таң қалған естігенде Парижде де. Аралап талай жердің дәмін таттым, Құсалып айдын көлдей дабыл қақтым, гәк-гәк-гәк-гәй. Айта алмай гәккімді ешбір адам, мамырлап қоңыр қаздай баяулаттым, гәк-гәк-гәк-гәй. Ыбырай. Әнші бар Көкшетауда талай ірі, Ыбырай топ жарғанның о да бірі. Қаңбақша қыз бозбала қағып алып, жайылған талай әсем ән мен жыры. Өзі ақын, ән шығарғыш, домбырашы, сауықтың жан думаны болған пірі, ақырып арыстандай ән салады, Ыбырай жүйрік тарлан әлі тірі. Кең алқым, кең көмейлі даусы керней, ақырмай ән салмайды көкірек кермей, астына алты қырдың естіледі, шырқаса екіленіп құлаш сермей. Ән салса, алқым ісіп құйқылжиды, бәйгі атша алып қашқан ырық бермей, айнала айдын көлгі естіледі, жаңғырып керней даусы аспан өрлей. Қапсағай қыр мұрынды арыстандай, жаратқан дүлдүлмен де жарысқандай, әуелі қалтыратқан күркір дауыс тіресіп дауылменен қарысқандай, әні бар гәкку деген аңқылдаған, аққудай айдын көлде қаңқылдаған, гідігай қалдырған мен желдірмесін, ырғалтса керней даусы саңқылдаған. Туса егер өнерлелде бақтарына, білім ап жүрсе бәрі баптарында, Біржан сал, Ақан, Сері, Ыбырайлар алмас ет Шәләпинді қапталына. Айымда сен қадия күнімдесің ой оңға бейімдесең менің көңілім қадия. Балуан Шолақ. Тағы да бір ғажап ер Балуан Шолақ, бір қолы отқа күйіп болған молақ, цирктің Корен деген балуанының қиратқан қабырғасын жалғыз қолақ. Жиналған 5 дуан ел жәрмеңкеде көтерген 51 пұт бір-ақ жолақ, қызықты ән шығарғыш ақын балуан, шебері сырлы өлеңнің емес олақ. Кеспелтек, алшаң төстік емес ер, денесі болат құрыш жігер шиыр, жалаңаш денесіне тіс батпайды, көк темір бұлшық етті түйір-түйір. Жайдары жарқылдаған ер көңілді, ел кезіп ән сап жұртпен болған үйір, Шолақтың өлеңімен балуандығын сөз қылған пәлі десіп талай қиыр. Қап-қара күшті дене құйған шойын, топшылы тау бүркіттей бұғы мойын, қайраты күшіменен таң қаларлық цирктің жыққан бүктеп талай дөйін, ән шырқап, құйқылжытып өлең айтып, қазақтың думан қылған талай тойын, көрсеткен еліктіріп бозбалаға, құйғытқан ат үстінде сан түрлі ойын. Жайдары жігіт күлі жарқын жайсаң, жауына жалынбаған тастай қайсар, пасықсың мысық құйрық дейтін еді, билерге жағамын деп сөзден тайсаң. Шығарған талай әсем ән мен сарын, жүрекпен ыстық қанның айтып халін, әсерлі өлеңдері әнмен айтқан, толғанып суреттеген ашық жарын. Күрілдеп сыймай қоңыр лашығына, шығарған ән мен өлең ғашығына, шығарып Ғалияны жұртқа жайған, күйініп ғашығының қашығына. Әлін тық Ғалияға жұрттың бәрі, тыңдаса мәз болады жас пен кәрі. Білмейтін Ғалияны қазақ бар ма, күлісіп тыңдаған жұрт дейді пәлі. Николай қазақ елін жерден қуған, айдаған орманды жер шалқар судан, жерінен мал құлағы тұтам шыққан, айырылған талай момын қалың нудан. Жерсіз қап, әсіресе кедейлері, еңіреп қош айтысқан жермен туған, тепкі жеп Николайдан бір жыласа, жылаған бай мен биден болыс қудан. Нашар жұрт еңірескен айырылған соң, мекеннен кіндік кесіп кірін жуған, батыл ер Исорыстың бәрі бір деп, сол кезде кек алмаққа белін буған. Шынжырын қолындағы жіптей үзіп, жұлқынып арыстанша күші қызып, түрменің бөлмесінде жалғыз құлжа шегініп құлып тесікті соққан сүзіп, рақымсыз ақ патшаның тас түрмесін қиратып аңғал батыр шыққан бұзып, тұтылып, Құтылғанын өлең қылып, әндетіп елге шолақ кеткен сызып.